Армысыздар, ЮБС телекомпаниясының тікелей эфирінде жаңалықтар. Сіздермен Бибінұр Хамит қызы. Бүгінгі хабарымызда. Центральная көшесіндегі апатты үй тұрғындары қорқынышпен өмір сүруде. Жители этого дома планируется расселить во временное арендное жилье, где они будут проживать до момента завершения всех необходимых процедур. Көршілеріңіз шулайды ма? ЮБС көрермендері бұл сұраққа қалай жауап бергенін әлеуметтік желі жаңалықтарынан көре аласыз. Коммуналыштар және жолдар, павлодарлық жүргізушілер шұңқырлармен жүрген үшін қанша ақша жұмсайды. Я вчера только отдал за детали 15-ку, за ремонт 10, и то это простой ремонт. Мәдениет сарайында мәуліт мерекесін атап өтті. Бір ай бұрын павлодардағы апатты үйге байланысты төтенше жағдай режимі жарияланды. Алайда қирап жатқан 4 қабатты үйдің тұрғындары әлі де өз пәтерлерінде. Үйінділердің астында қалу қаупі зор. Сонымен қатар қалалық әкімдік өкілдері брифингіде жағдайға түсініктеме берді. Алдағы жұмыс алгоритмі жасалған атап өтілді. Әріптесім жалғастырады. Центральная көшесіндегі номер 6-шы, 2-шы және 8-шы үйлері апатты деп танылды. Ең ауыр жағдай осы 4 қабатты нысанда. Оның қабырғалары опырылуға таяу, ал плитасы әрен тұр. Мынау үй блоктан жасалған, блоктың бір-бірімен өзінің темірлері, арматурасы сваркамен жалғанған, осы сварканың шовтары ашылып жатыр. Техникалық тексеруден кейін сарапшылар үйді жөндеудің қажеті жоқ деген шешімге келді. Павлодар қаласы әкімінің орынбасары Светлана Гладышева жергілікті билік қандай шара қолданатынын айтты. Жители этого дома планируются. Бұл үйдің тұрғындарын уақытша жалға берілетін пәтерге орналастыру жоспарлануда. Онда олар жер учаскелерін мемлекет қарамағына алғанға дейін тұратын болады. Қалған екі үйдің тұрғындары әзірге өз пәтерлерінде қалады. Олар бойынша көшіру туралы шешім пысықталуда. Центральная көшесіндегі номер 6-шы үйде 80 адам тұрады, оның 17-сі бала. Оларға 16-шы қазанға дейін көшу керек деген хабарламалар жіберілді. Апатты 4 қабатты нысанда құтқарушылар кезекшілік етеді. Поставщик предоставляет. Жеткізуші Қысайынов ЖК аталмыш тұрғын үйдің азаматтарына уақытша 3 бөлмелі пәтер ұсынады. Менің білуімше, бүгін бірінші азамат қоныс аударады. Осыған байланысты жеткізуші мен тұрғын үй қатынастары бөлім арасында мемлекеттік сатып алу туралы келісім шар жасалады. Содан кейін жеткізуші әрбір тұрғынмен шарт жасайды. Төтенше резервтен пәтерлерді жалға алу үшін 17 миллион теңге бөлінді, жеткізушіге 15 миллион аударылды. Келісімшарт 90 айының соңына дейін жасалды. Апатты үйде 24 пәтер бар. Біреуіне шамамен 200 мың теңге шығады. Алайда тұрғындардың айтуынша, риэлторлар 120-130 мың теңге шегінде 3 бөлмелі үйлерді жалға алуды ұсынуда. 120-130 мыңға 3 бөлмелі пәтер таба алмайсың, себебі бір бөлмелі жиһазы бар пәтерлердің өзі 100-110 мыңнан жалға берілді. Ғимарат 1989 жылы пайдалануға берілді. Құрылыс кезінде бұзушылықтар орын алды деп санайды. Енді 4 қабатты үйдің орнына әлеуметтік нысан салуды жоспарлап отыр. Мәселе әлі де қаралу үстінде. Ал көшу туралы хабарлама алған тұрғындар әлі ешқандай келісімге қол қоймаған. Бәрі тек сөз жүзінде қалады дейді. Альфия Омарова, Азамат Айтхалин, Максим Носков, ЮБС телекомпаниясы. Ауладағы айғай-шу. Полицейлердің сөзіне қарағанда тұрғындар осындай шағыммен жиі жүгінетін көрінеді. Тәртіп бұзғандарды отырған жерінен бірден алып кетеді. Әрі қарай қандай жаза қарастырылған? Әлеуметтік желі жаңалықтарында. Әлеуметтік желі жаңалықтарының демеушісі ДЕ неміс аяқ киім салоны. Көзгі және қысқа аяқ киімдердің жаңа топтамасымен танысуға шақырады. ДЕ – сапа мен жайлылық. Геринг көшесіндегі нөмірі 10-шы үйдің тұрғындары орындықта жастардың сыра ішіп отырғанын айтып хабарласқан, және олар өздерін тым әдепсіз ұстап шу шығарыпты. Дерек бойынша әкімшілік іс қозғалып, құқық бұзушылармен профилактикалық әңгіме жүргізілді деп хабарлады Павлодар облысы полиция департаментінің баспасөз қызметі. Бап санкциясы бойынша 17 мың теңге айыппұл қарастырылған. Шығыс өнеркәсіп аймағы ауданында құрылыс қоқысы мен топырақты заңсыз сақтау фактісі бойынша КамАЗ көлігі анықталды. Жүргізушіге қатысты әкімшілік хаттама жасалып, 20 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынды деп жеткізді өңірлік полиция департаментінде. Кейбіреулер алыстан арнайы басқа жерге апарып төгіп кетеді. Қымбат машиналармен жүреді өздері. Айыппұл салды. Ал қоқысты кім түгетсінді? Жата бере ме сол жерде? Ондайлар көп қой, кез келген жерге апарып төге салады. Біздің үйдің қасында жатыр сондай қоқыстар.
Көршілеріңіз шулай ма? Ербестелек компаниясының парақшасына жазылған оқырмандар осы сауал төңірегінде ойларын білдірді. Бұл тарапта барлығы оларды тәртіпке келтіру қиын екенін бас айтуда. Шулаған кезде олармен тек полицейлер арқылы сөйлесемін. Өзіңе барудан түк шықпайды. Шулап көрсін. Көрсетемін көршісінің кім екен. Арасында өзімізде шулап аламыз. Көршілер де жауап береді. Көңілді бізде. Әлеуметтік желі жаңалықтарының демеушісі ДЕ неміс аяқ киім салоны көзгі және қысқа аяқ киімдердің жаңа топтамасымен танысуға шақырады. ДЕ – сапа мен жайлылық. ДЕ неміс аяқ киім салоны көзгі және қысқа аяқ киімдерінің жаңа топтамасымен танысуға шақырады. Сапа мен жайлылыққа кепілдік беріледі. Рикер, Тамарис, Шойберг, Дина Ричи, Баден, Ральф Рингер және тағы да басқа әлемдік брендтердің кең сұрыпталымы. Әйелдер мен ерлер қауымы еш қиындықсыз оңай таңдау жасай алады. Егер не қалайтыныңызды білмесеңіз, Лермонтов 60 мекенжайына келіңіз. ДЕ – сапа мен жайлылық. Қаладағы жолдарды жөндеудің тиімді жолы қандай? Адамдар бір реттік тесіктерді жамаудың нәтижесі шамалы дейді. Ол туралы шағын үзілістен кейін қазір жарнама. АСК Мед көп салалы орталығы. Емдеу сапасының жоғары деңгейі ең жаңа жабдықты. Заманауи фармацевтика мен техниканы қолдану арқылы қамтамасыз етіледі. АСК Мед медициналық орталығы бұл біздің пациенттерімізге бірқатар медициналық проблемаларды бір медициналық мекеменің қабырғасында шешуге мүмкіндік беретін. Аурулардың кең ауқымын алдын алуды, диагностикалауды, емдеуді және оңалтуды қамтамасыз ететін бірыңғай кешенді жүйе. АСК Мед медициналық орталығы. Жаңа піскен бәліштердің хош иісі бала кезден бәріміздің есімізде. Пироговая лавка сізді сол сиқырлы тәтті сәтке апарады. Бәліштердің иісі қандай? Әже алақанының жылуы, ананың қамқорлығы, үйдегі жайлылық пен мейірімділік. Бұл жай ғана наубай ғана емес, әрқашан ыстық және жаңа пештен шығарылған тәтті ғажайып тоқаштар пісіретін орын. Оның дәмін ұмыту мүмкін емес. Ыстық үлпілдеген үгінді, тәбет ашатын қызылғыртысы және көптеген қоспалар. Өте дәмді. Бәліштерді өзіңізде алып кете аласыз. Немесе үйге тапсырыс беру арқылы жеткізуге болады. 8-708-504-0169. Пироговая лавка. Үлкен махаббатпен пісірілген. Павлодар қаласы Қазанның 2-сі мен 30-ы күндер аралығында Алтын бизнес орталығында құндыз бен мутоннан жасалған тондарға жаппай сатылым ұйымдастырылады. 12 айға 0% бөліп төлеу қарастырылған. Жеңіс алаңы 25, бұрынғы Аврора кинотеатры. Ауылдағы шаруа қожалықтары емес қарапайым тұрғындар жайылымдық жерге тапшы. Елді мекендер әкімдері қандай жұмыс атқаруда? Мұны облыстық мәслихаттың аграрлық мәселелер жөніндегі комиссия отырысында талқылады. Ардагерлер мен депутаттар атқарылып жатқан шараларды қатаң сынға алды. Өңірдегі жайылымдық жер тапшылығы туралы айтқанда Павлодар ауданы мен Ақсу қаласына қарасты ауылдық аймақтардағы жағдай өзекті тұр. Сол себепті ауыл шаруашылығы мәселелер жөніндегі комиссияға аталмыш аумақтағы елді мекен әкімдері арнайы шақырылды. Тәжірибелі аграрийлер заң бойынша ашылуға міндетті серіктестіктердің ауылдарда жоқ екендігін сынады. Сіз әкім ретінде ауылда жайылымдық жер заңнамасын орындап, серіктестік ашуыңыз керек болған сіз. Оған шеге кәсіпкерлер, шаруа қожалықтары, ауылдың қарапайым тұрғындары барлығы кіріп, жарнасын төлеп, жетекшісін сайлап, елді мекен нөміріне маңызды шараларды бірге шешу керек. Мысалы, жайылымдық еркекші отырғызу керек. Бұл бағытта ешбір ауыл жұмыс жасап жатқан жоқ. Жайылымдық жер тапшылығы салдарынан ауыл тұрғындарының басым бөлігі мал ұстаудан бас тартуға мәжбүр. Мысалы, Қызылжар ауылында халық санының 40% төрт түлік ұстамайды екен. Депутаттар нақты қажет мәліметтері де белгісіз екендігін атап өтті.
Бір әкім 12 мың бас малға 9 мың гектар жайылымдық жер жеткілікті дейді. Басқа әкім 13 мың басқа 30 мың гектар жеткілікті дейді. Ал Заря ауылдық әкімдігінде 16 мың бас малға 89 мың гектар жайылымдық жер керек дейді. Енді тапшылық деңгейі 65 мың гектар деп отыр. Сандар бір-біріне сәйкес келмейді. Проблеманы талқылау үшін нақты қанша жер керек екендігін білу керек. Бұл бағытта жерді қайтару жұмыстары да жүргізілуде. Аграрлық басқармада мәлім еткендей, айналымға 137 мың гектардан астам пайдаланылмайтын ауыл шаруашылық жері қайтарылған көрінеді. Дархан Бекешев, Дамир Шанов, Ирбис телекомпаниясы. Тәтті тағамдарды ұнататындар соңғы кезде қатты шығындалуға мәжбүр. Бұған бағалар өсімі негіз. Бизнес жаңалықтарында бұл тақырыпты Дархан Бекешев жалғастырады. Сөз өзіңде. Рахмет, әріптес, армысыздар. Биыл қыркүйек айының соңында шоколад бағасы бір айда 0,4% өскен, салыстыру үшін жылдық өсім 10,8% жеткен. Жалпы кондитерлік өнімдер бір жылда 13,7% қымбаттады. Кондитерлік өнімдердің ішінде карамель айтарлықтай қымбаттады. 21,1% өсім. Екінші орында мармелад 18,2% қымбаттаған. Шоколадпен қапталмаған кәмпиттер 16,8%, сағыз 16,5%, халва 14,9%. Ал шоколадпен қапталған кәмпиттер 11,5%, зефир 11% қымбаттады. Өзге жаңалықтарға көшсек. 2023 жылы 9 айдың ішінде қазақстандықтар бірыңғай зейнетақы қорынан 195 миллиард теңгеден астам қаражат алған екен. Қазақстандықтар көбіне зейнетақы жинағынан қаражатын тұрғын үй жағдайын жақсарту үшін алып шыққан. Бұл туралы 4000 өтініш келіп түскен, алынған қаражат мөлшері 118,5 миллиард теңгені құраған. Сондай-ақ зейнетақы жинағынан қаражат шешіп алу туралы 55400 өтініш ем алудың ақысын төлеу мақсатына келіп түскен. Жеке зейнетақы активтерін басқарушыларға 4 миллиард теңге аударылған екен. Бұл мүмкіндікті 3000-нан аса азамат пайдаланған көрінеді. 5 қараша күні сағат 12:00-де 12 месяцев құрылыс дүкенінде пәтер ойнатылымы өтеді. 22 қазанға дейін ауқымға науқанға қатысу мүмкіндігін жіберіп алмаңыздар. Ол үшін 50 мың теңгеден астам тауарларды сатып алу қажет. Купон бірден сол сомаға сәйкес дүкен кассасында беріледі. Бұл ретте чектерді жинау арқылы қажетті соманы есептеу деген жоқ. Толық ақпаратты келесі телефон арқылы білуге болады. 60-0067 немесе 12 МВПВЛ Instagram аккаунтында. Ал соңында валюта бағамына көз жүгіртейік. Павлодардағы айырбастау пункттерінде доллар 477 теңге 50 тиын, евро 506 теңге, ал рубль 4 теңге 95 тиыннан сатылуда. Бүгінге осы, сөз кезегі өзіңізде, әріптес. Дархан, рахмет. Павлодарлық таксист көлігін жөндетуге бір жылда 500,000 теңге жұмсаған, соманың көбісі жүрістік бөлігіне кеткен. Ол барлығына қаладағы жолдың сапасы себеп дейді. Тіпті тәжірибелі жүргізушінің өзі шұңқырға немесе кезекті қазылған орға түсіп кетуі әбден мүмкін. Искандердің таксист болғанына 4 жыл, қаладағы әр жолды 5 саусағымдай білсем де, кезекті шұңқырға түсіп кетуін ғажап емес дейді ол. Жүргізушілер сапасыз төселген асфальт немесе жолдағы шұңқырға түссен көліктің жүріс бөлігін жөндеп, жаңа доңғалақ алуға тура келеді дейді. Айтуынша, бір жылда машинасын жөндеуге 500,000 теңгеде жұмсаған. Егер жол сапалы болса, бұл сомма 2 есе аз болатын еді дейді. Я вчера только отдал за Кеше ғана жөндеуге 15 мың бердім. Бұл жай ғана шағын жөндеу. Ал егер екі сайлын блок алсаң, Қытайдікі сынып қалады. Ал түп нұсқасына 50 мыңнан 100 мың беру керек. Көлік жүргізушілері көптеген жол бөліктеріне шағымданады. Мәселен, Абай және Мәшһүр Жүсіп көшелері кедергілер жолағына айналғандай. Тіпті Назарбаев даңғылы да бұрынғыдай мінсіз емес. Коммунашылар болса, тек қана шұңқырларды жамауға жыл басынан бері 500,000 теңге жұмсаған. Қазір де жұмыс жалғасуда. Планируем еще ближайшие еще где-то. Алдағы бір жарым апта күн жылы болған кезде шұңқырларды жама жұмыстары әлде жалғасады. Барлық көшелер бойынша негізгі жөндеу шаралары аяқталды. Ал бірле жарым шұңқырлар кездесетін бөліктерге мердігерді жіберемес. Көлік жүргізушілері болса, нәтиже жоқ дейді. Мәселен, жақында ғана жөндеден өткен Абай Ломов көшелеріндегі қазу жұмыстарынан соң жол қайтадан кедір бұдыр болып қалған. Павлодарлықтар жолды жөндеу тәсілін өзгертіп, миллиардтаған шығынды тиімді жұмсаған жөн дейді. Айтмұхамбет Айғожа, Бибинұр Хамитқызы, Асанәлі Ахметжан, Ирбис телекомпаниясы.
Құдықтағы апат салдарынан Естай көшесіндегі ғимаратқа жылу беру мүмкін болмай тұр. Қала тұрғындары жағдайды бейнеге түсіріп редакциямызға жіберді. Кадрларда құбырлардың жарылғаны анық байқалады. Нақты орналасқан мекен жайы мен басқа да ақпараттар мобильді қосымша айдарында. Мобильді қосымша айдарының демеушісі Реал жылжымайтын мүлік агенттігі. Реал жылжымайтын мүлік агенттігі жылжымайтын мүлік нарығындағы сіздің сенімді серіктесіңіз. Вот сегодня 12 октября, больше двух недель не можем вызвать аварийную теплосети. Это колодец, который к нам идет в здание на Истая 108. Не можем подключить отопление, потому что нужно делать ремонтные работы в колодце. Это тепловой колодец. Никак не можем вызвать аварийную службу с теплосети, чтобы нам отключили, чтобы мы могли провести ремонтную работу. Уже больше двух недель. Это у нас район Кандина, 10-12, детская площадка. Никакой уборки. Кто должен это убирать? Непонятно. Проблема постоянно вот такая. Мусорные ящики полные, как всегда. Бутылками. Когда у нас будет порядок? Кто за это отвечает, кто убирает? Непонятно. У нас на Катаеве 31 детская площадка. Убирает ее очень старенькая бабушка дворник, ей больше 80 лет. Вообще, должен ли дворник убирать эту площадку? Очень много листвы с 36-й школы у нас. Каждый день это она падает, и каждый день она по часу ее метет. Разве это ее работа? Подскажите, пожалуйста, куда обратиться и кто должен вот это убирать? Пересечение Катаева, Гагарина. Прошу, пожалуйста, акимат, обратите внимание, только что при мне чуть не сбили школьника. Установите, пожалуйста, лежачий полицейский или же светофор. Тут вообще не видно ничего. Тут постоянно такие ситуации происходят. Уже неоднократно обращалась, и никто ничего так и не делает. Мобильді қосымша айдарының демеушісі Реал жылжымайтын мүлік агенттігі. Реал жылжымайтын мүлік агенттігі жылжымайтын мүлік нарығындағы сіздің сенімді серіктесіңіз. Реал жылжымайтын мүлік агенттігі жылжымайтын мүлік нарығында көшбасшы болып табылады. Мәліметтерді толық құқықты қамтамасыз ету, жылжымайтын мүлікті жалға беру, сатып алу және сату саласындағы қызметтердің барлық кешені. Әрбір клиентке жеке қызмет көрсету. Біздің компания сарапшылары кез келген сұрақтарыңызды шешуге көмектеседі. Уақытыңызды бағалаңыз және оны кәсіби мамандарға тапсырыңыз. Сіздерді мына мекенжайда күтеді. Генерал Дүйсенов көшесі 117, 2-ші қабат, 206-шы кабинет. Телефон 6-6-65. Қазанның 13-ші күні Павлодардың Леса зауыт және Хром зауыт аудандары уақытша жарықсыз қалады. Электр алпауты құралдарды ауыстыру жұмыстарын орындайды. Шығарылымды коммуналдық ақпар жалғастырады. Электроқұралдарының ағымдағы жөндеуіне байланысты Курская, Азовская, Назарбаев, Қазправда шаршындағы үйлерге жарық беру уақытша тоқтатылады. Жұмыстар таңғы 9-дан 17:00-ге дейін жоспарланған. Сондай-ақ лесозауыт және хромзауыт аудандарындағы жарық құралдарын ретке келтіру жұмыстары жалғасуда, сол себепті аталмыш аудандағы үйлер таңғы 9-дан кешкі 17:00-ге дейін жарықсыз қалады. Павлодарда мәуліт мейрамы атап өтілді. Бұл дінімізді насихаттаудың, жас ұрпақты имандылыққа, жақсы мінез-құлыққа шақырудың орайлы бір сәті. Қаланың бас сахнасындағы шараға имамдар мен зиялы қауым өкілдері жиналды. Мәуліт оқу пайғамбардың дүниеге келуін, миғражы мен өмірі туралы айту, оны еске түсіру, оны мадақтау дегенді білдіреді. Мәуліт түні қадір түнінен кейінгі ең қадірлісі. Мұрағым болған жалғанда жұмағым болмас жұмыр жер, тіршілік еткен пендеге. Мәуліт
мейрамының аясында дін өкілдері пайғамбар туралы оның алдындағы міндеттер мен оның сүннетін сақтау жайында мешіттерімізде, іс-шараларымызда, жиындарымызда жалпы халыққа молырақ мағлұмат беріп, дініміздің тағылымдары жайлы үгіт-насихат жүргізетіндерін айтты. Мәуліт айында өмір баянын оқып, бұл айтқанда не? Зерттеу керек, салыстыру керек, қарау керек, және өзінің де адам мінез құлқын осы Мұхаммедтің саллаллаху алейхи уассалам мінез құлқына сәйкес етуге әрекет ету керек. Бұл күні мәуліт жиындарын ұйымдастыру, мәуліт оқу, салауат айту, халыққа дәмді тағамдар ұсыну, жақсылықтар жасау, Құран кәрім оқу, қаза намаздарды оқу, садақа беру, дұға оқу керек делінеді. Бибінұр Хамитқызы, Александр Колесников, Ербіс телекомпаниясы. Павлодарда мектеп оқушылары арасында өнер байқауы өтті. Қатысушылар 6 номинация бойынша шығармашылық қабілетін көрсетті. Айта кетейік, жеңімпаздар облыстық кезеңге жолдама алды. Әріптесім толығырақ айтады. Ақберен республикалық байқауының қалалық кезеңі жыл сайын осы уақытта өтеді. Биыл конкурсқа 8-11 сыныптан 120 бала қатысты. Басты мақсат оқушылардың шығармашылық қабілеттерін шыңдау. Бұл сайыс 6 номинация бойынша өткізіледі. Ол мысал үшін біріншісі ақындар мүшайрасы, ақындар айтысы, шешендік білгірлер сайысы, эссе жазу, ұлттық аспапта ойнау және көркем сөз оқу. Мәселен, ұлттық аспапта ойнау номинациясында 27 бала бақ сынады. Мұнда шарт бойынша шығармалар қайталанбауы тиіс. Жансая Кенес өнер байқауына екінші рет қатысуда. 10-шы сынып оқушысы Әлқиса күйін орындады. Домбыраны сергетіп жүрген қыз облыстық кезеңде де топ жарған. Мен домбырамен 6 жыл бойы айналысып келе жатырмын. Және де бұл сайыстардың көп пайдасы бар. Өйткені ол біздің жүрегімізде патриотизм сезімін оятады. 6 номинация бойынша бірінші орын алған қатысушылар 16-шы қазанда өтетін облыстық кезеңге жолдама алды. Альфия Омарова, Станислав Кекин, Ербіс телекомпаниясы. Студияға спорт жаңалықтарымен Айтмұхамбетов келіп үлгерді. Қош келдің. Бүгін қандай ақпаратың бар? Иә, сәлеметсіз бе. Астана қаласында қазақ күресінен республикалық жарыс өз мәресіне жетті. Дүбірлі додада Асылхан Гайсаев және Алтынай Нұрханова топ жарды. Басқа да ақпарат спорт жаңалықтарында сәлден кейін жалғастырамыз. Сұрақтар, жауаптар, шешімдер. Олардың тапсырмасы мен сіздердің сауалдарыңыз қандай олар? Біздің депутаттар Ербіс телеарнасында жаңа жоба тұсаукесер. Саған кино, телехикая мен ұлттық контент қана ұнай ма? Қалаған жеріңде көр. Бірден барлық құрылғыда. Қазақ телеком ұсынған ТВ Плюс пен қажетсін таңда. Жас хоккейшілерден құралған мұнайшы клубы лигадағы әрбір ұпай үшін күресуде. Дмитрий Митинковтың шәкірттері соңғы матчта жарыс кесесінің көшбасшыларымен кездесті. Елордалық Барыс жерлестерімізге нағыз шеберлік сабағын көрсетіп, 9 жауапсыз шайба соқты. Қазір командалар жауапты матчқа дайындықтарын бастады. Ал кәсіби павлодарлық Ертіс клубы өз айдынында Торпедо ұжымын қабылдады. Тартысты матчта өскемендіктер жеңіске жетті. Жерлестеріміз жаңа бапкермен бірге негізінен қорғанысқа көңіл бөлген. Бас бапкер ойынға деген негізгі ойыншылардың тізімін өзгертті. Қорғаныс шебінде тәжірибелі Алексей Власкин және Михаил Кузык жауап берді. Қарсылас павлодарлықтардың осал тұстарын іздеп 9-шы минутта Саян Данияр қақпадан саңылау тапты. 0-1. Кейін Ертіс шабуылға шыға бастап, жерлестерімізге алдағы шепте сәттілік жетіспеді. 3-ші кезеңнің соңында Торпедо ұжымының дәл сол шабуылшысы Саян Данияр Никита Акулининен айласын асырып, дубль автор атанды. Қорытынды есеп 0-2. Бұл ойынға өскеменнен осыншама көп жан келетінін білмедік, олардың арқасында жеңіске жеттік. Қолдау мықты болды, әрине, шайба соғып командаға көмектескенім қуантады.
Менің ойымша біздің тараптан қақпаға соққы жасау көрсеткіші аз болды. Сәттілік бізге емес, олардың қақпашысына бұрылған сияқты. Кішкене сәттілік жетіспеді деп айтуға болады. Қарымта матчта одан әрі жақсы ойнауға тырысамыз. Қарымта ойын бүгін жоспарланған. Қазір Павлодарлық Ертіске плей-офф кезеңіне шығу үшін әрбір ұпай ауадай қажет. 19 жасқа дейінгі Қазақстан құрамасы Европа чемпионатына іріктеу кезең аясында Германия командасымен кездесті. Өкінішке орай отандастарымыз 0-6 есебімен масқара болды. Неміс қорғанысына жігіттер еш қауіп төндіре алмады. Алдағы уақытта команда Солтүстік Македония және Польша құрамаларымен де кездесетін болады. Айту керек, ұлттық командамыз қатарында Павлодарлық футбол мектебінің жас дарындары Досхан Дүйсенбек, Ілияс Әбіл және Тамерлан Хагиманов бар. Бұл уақытта Павлодарда 16 жасқа дейінгі жасөспірімдер арасындағы футболдан ел кубогы ойындары өтуде. Жергілікті Ақсу орталығының командасы жеңілістерсіз сериясын жалғастырып келеді. Павлодарлық футбол орталығының Ақсу 2017 командасы үшін чемпионат аса нәтижелі бола қоймады. Әрі кубок турнирінде де жүлдеге таласу сәті түспеді. Алексей Сорокин шәкірттері 9 бен 16 орындар үшін ойындарға қатысуда. Матчтар Павлодарда өткендіктен алан қожайындары әрбір кездесуде барын салып, тым болмағанда маусымды сәтті аяқтауға асық. Жігерлерінің арқасында жігіттер екі алғашқы ойында жеңіске жете білді. Оқжетпесті 10-1, ал тобылды 3-0 есебімен тізе бүктірді. Екі матчта жеңіске жеттік, сенімді ұпайға қол жеткіздік, шыны керек. Алғашқы ойында жеңіл болды, ал тобылмен ойнау оңайға соқпады. Ауыр кездесуде мінез арқасында жеңіске жете білдік. Ал үшінші ойын Атырауға қарсы өтті. Бұл кездесу жаңбырлы күн өткендіктен ауа райы септігін тигізді. Батыстықтардың қорғанысы осалдық танытпаған соң жігіттер қақтығыстарға назар салған сыңайлы. Күреске толы матчта ақыры жеңімпаз анықталмады, қорытынды 0-0. Алдағы уақытта алаң қожайындары қызылжармен шеберлік байқасады. Жерлестеріміз жеңіс тұғырынан тағы бір мәрте көрінді. Павлодарлық жас өрендер Кекушинкай каратэден республикалық жарыстан оралды. Нәтижеге тәжірибелі спортшылар да, қатарға енді қосылғандар да қол жеткізді. Дүбірлі дода Өскемен қаласында ұйымдастырылды. Жарысқа Қазақстанның түкпір-түкпірінен 300-ге жуық каратэші бақ сынасқан. Шаһар намысын қорғауға 34 спортшы қатысып, солардың тең жартысы жеңіспен оралды. Айту керек, чемпионатқа қатысушылар дені 6 мен 18 жас аралығында. Региональный чемпионат болды. Бірінші рет отыр бұл қалада. Бұл екі бөлінді бұл чемпионат. Опытны балаларға и жаңа өспірім балаларға жаңа каратэ ашқан балаларға болып отыр енді. Бірінші жыл болған балаларға. Занимаюсь полгода, мне очень нравится. Мен каратэмен жарты жыл айналысып келемін. Бұл спорт менің физикалық мүмкіндіктеріммен қатар мінезімді де қалыптастыруға көмегін береді. Осы жылғы чемпионатта бірінші орынды жеңіп алдым. Қатты уайымдағаныма қарамастан нәтижеге жеттім. Аталмыш спорт түрін жанына сергеткен өрендер каратэні өмірінің бір бөлшегіне айналдырған. Олар әр жарысқа тыңғылықты дайындалып, жоғары нәтиже көрсетуге ұмтылады. Мне этот вид спорта нравится тоже. Бұл спорт түрі менің ішкі рухымды көтеріп, әр қиындыққа төтеп беруге септігін тигізеді. Жарыста әрине қателіктер болды, бірақ олармен жұмыс істеп жатырмын. Қарсыластар да осал болмады. Алдағы уақытта қала мақтаныштарын ауқымды жарыстар күтуде. Әр додадан кейін чемпиондар саны артып, олардың шеберліктері шыңдалып келеді. Павлодарда көптен күткен Павлодар Open шахмат додасы басталуға жақын. Келер аптада қаламызға еліміздің ғана емес, әлемнің үздік зияткерлері келеді. Павлодар Open турнирі шахматшылар арасындағы беделді жарыстардың бірі. Әрине, рейтингілік гранд-турнир жүлдегерлері мен жеңімпаздарына әдеттегідей қомақты ақшалай сый-сияпаттар табысталады. Сәйкесінше, биыл сайысқа әлемнің мықтылары қатысады деген жоспар белгілі. Индиялық Адития Миттал, Константин Казаков және Денис Махнев сияқты танымал шеберлерде бізге еліп жарысқа қатысады деп күтілуде. Өте тартысты болады, біздің жастар үшін де керемет мүмкіндік. Павлодарда өтетін жарыс алан қожайындар үшін де бағын сынап көруге тамаша мүмкіндік. Облыстық жарыстар іктелген мықтылар енді гранд турнирде бағын сынап көреді. Осы жолы 80 зияткердің ішінде топ жарғандар Әлихан Ғалымбек, Сүлейман Ахмет және Нұржан Түрегелді. Айту керек, Павлодар Open келесі аптада бастау алмақ. Ал спорт әлеміндегі жаңалықтар осындай болды, алайда біз сіздермен қоштаспаймыз. Қазір арнайы ақпараттық бөлім жаңалықтарын назарға ұсынамыз. Арнамыздан ауыспаңыздар.
Бүгінгі күннің маңызды ақпараттары осындай болды. Сіздер үшін студияда жұмыс істеген Айтмұхамед Айқожа. Және де Бибінұр Хамитқызы. Жақсы күндерде жолыққанша.